Достар, видео басталмай тұрып Джонни KZ арнасына тіркеліп кетейік. Бұл каналда Бравл Старстан және де Among Us'тан керемет видеолар шығатын болады. Ендеше видеоға кеттік. Каналдың ссылкасы описанияда болатын болады. Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нурик KZ. Достар, және де менің жанымда Ice Gamer. Ice Gamer екеуміз бүгін Among Us ойынын ойнайтын боламыз. Ендеше видеоға кеттік. Қазір видео басталып жатыр. Among Us қосылды. О, достар, сразу бірінші каткада мен предатель болдым. Ендеше кеттік. Ұталамыз ба? Жайлап ойнап көреміз, достар. Ең басты білдіріп қоймау керек қой. Бекер бұл жаққа келдім, достар. Что-то мына жақта адамдар көп та, ана жасыл толмайтын болса, мен де предатель деп ойлап қалуым мүмкін. Бірден. Короче, кетіп қалдым. Толмаса да кетіп қалдық қой. Киіл басайын десем, мына достар Ice Gamer жанымда жүр мінекей. Ақ қара болып тұр. Мына жақта кім жүр? Пук. Достар, өлтіргенсің ғой. Мына жақта тығылып қаламыз. Тығылып қаламыз. Фук, жоқ кетеміз енді, достар. Осы жақтан шыға салайық. Жоқ, шықпай да тауып алды, достар. Кім кім деп ойлайды екен? Мен бір ақ адам өлтірдім, бірақ біреу сеске байланысты шығып кетіпті. Кто дейді, короче. Где дей салайық, біз қақта дей салайық. Мен қызылмен бірге болдым деп қойды, бірақ бұл жерде екі қызыл, достар. Түсінбей кеттік, достар, короче. Түсінбей жатырмын. Қай қызыл екенін көреміз қазір. Щитовой дейді. Достар, бұл қалай сонда екі қызыл бірдей болып қалуы мүмкін, а? Біреуі розовый болу керек қой болмаса. Тота Нурик KZ деп ешкім айтып жатқан жоқ. Нурик деп ешкім айтып жатқан жоқ, достар. Карта дейді. Өткізетін жерде де қазақша болу керек екен. Короче, достар, мен красный деп айтатын. Менің ойымша красный, өйткені мен кім екенін білмесем де амал жоқ өйтіп айту керекпін, достар. Это красный деп қойыпты. Красного дейді, красного, красного. Красныйға, қызылға бер, бірақ қай қызыл, достар? Екі қызыл бар ғой. Белый, спасибо, верьте дейді. Спасибо дейді, біреу верьте дейді. Мен емес деп жатыр. Короче, сен де, біреу рахмет дейді. Он был со мной дейді, достар. Короче, достар, не деген талқылау болып жатыр? Ешкім білмей жатыр кім екенін. Мен паш біреуіне бере салдым, достар, әйтеуір кім екенін білмеймін. Ең бастысы мен өзімнің сатқын екенімді білдіртпей қою керекпін. Бұл жерде екі красный. Достар, ана қызылдардың өздері шатасып жатыр ғой. Менің түсінігім андай деп қояды, бір қызыл емі. Жасылға беріп тұрыпты, достар. Қызыл, қызыл деп қойып, жасылға беріпті бәрі. Короче, кетті, достар, 5 адам қалдық. Ice Gamer жанында жүр. Үшеу жүр, ема. Давай, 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 давай. Ice Gamer өлтіріп қойсам, өлтіріп қоямын екен, е? Аяққа қызыл жүр екен, сол үшін өлтіре алмаймын. Йо, мына жаққа топ ұрлап жүр ғой. Қалай өлтіресің оның арасынан, достар? Короче, біреу жүрген адамды табу керек. Ей, саботаж қосайын да. Саботаж, саботаж қағазы, электричество қосайын ба? Ой, ой, ес жоқ қойыппын. Ес алып кетті. Кетті алып қалса онда, иә. Ешкім жоқ қой бұл жақта, біреу бар ма екен или? Бір тағы да біреуін өлтіру керек, достар. Осы жерден біреуін өлтіріп алу керек, тез, тез. О, мына жақта біреу бар екен, өлтіре салайық. Фук, кет, қаш, қаш, қаш. Қаш. Тығылып қалған не па? Ой, тығылып қалдым. Кеттік па? Или? Бауыр жақтан шықтық, ау, жақтан шыға берейік онда. Дым, дым, дым. Ice Gamer жүр екен. Достар, короче, Ice Gamer жанынан өтті. Электричествоға келдім. Короче, электричествоға келдім. Жөндеу қандай болдым. Мына жақта қалада қызыл жүрген паштет дейді. Оны өлтіріп кетсем не болады екен, өлтірмей қояйын, иә. Не істейміз, не істейміз, давай, жүр. Ё-моё. Барамыз. Тағы да біреуін өлтіріп алсам дұрыс болады достар, негізі. Бұл каткада сен үш, қазір бізде 4 адам қалды ойдым, менің ойымша. Төртеу қалуы мүмкін, біреуін түсіп үшеу қалады, ары беттен. Достар, міне енді көрді ғой, ё, бағана өлтіргенімді енді көріпті. Бет пунктте өлтіргенімді. А, достар, үшеу қалып кетті, біреу шығып кетті ғой ойыннан. А, Дарх, достар, Дарх, төртеу едік. Біреуін кетірдім енді. Не дейік? Достар, короче, это Ice Gamer, Ice Gamer жазып жатыр, бұл красный деп жатыр. Қызыл деп жатыр. Короче, достар, соған қосылып, мен де қызыл деп. Сөйтіп қызылға беремін ба, иә? Сөйтіп зуб даю дейді. Мен емес, мен емес, түсіндірем деймін. Достар, давайте бердік. Ура, достар, короче, ұттық. Ес, предатель болып тастағансың ғой. Сатқын екенімді, короче, достар, білдіртпедім. Ұттым. Короче, достар, екінші ойынға кеттік. Басталды ойын. Член экипажа болдым енді мен. Қалда предатель болды, адам болды да. Ойбай, ойбай. Бәле, электричествода не бәле? Ой, басылмай жатыр, не істеді мыналар? Зачем, зачем, а? Қазір скип деп жазсам, мен ба деп ойлап қалам ба деп скип деп жазып да. Бекеден беке ойыннан шығып кетіп. Скип деп жазайық болды. Короче, достар, ешкім білмейді, бәріміз скип басып қойдым. Пребабор дейді. Кім екен, мә? Алан босай, босай, Алан. Йо, достар, мына Алан жаман кешіктіріп жатыр ғой. Ей, Алан босай. Короче, достар, өзім айтқандай, Алан баспады. Үшеуміз ақ бас, төртеуміз бастық, мінекей бесеу адамнан. Енді кетті, достар. Голосовой. Бәрі үш адам скип басты, біреуі не басты. Маған, короче, Ice Gamer'ге беріпті. Мен миссиямды орындай берейін, кеттік. Бажа әлі, йо, достар, біздің әлі миссиям толудың өзіне не деген уақыт бар ғой, қарасаңыздаршы. Уақыт дегенде вообще толмаған ғой, жасыл толып тұрған жоқ, қараңыздар. Сканировать етіліп жатыр, тез, тез, тез. Ой, хей? Тұр, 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 тұр. Миссиям неғып кетпеді мен? Йо, достар, істемей жатып, болмай жатып жүріп кеткен ғой. Қазір тексеріп көрейінші. А, достар, бүйтіп жүріп қалсам болды, болмай қалады екен. Ендеше күтіп тұрайық, задание выполнено деп шыққанша. О, болды, достар, кеттік енді өзіміздің келесі заданиямызға барамыз. Электричествода, йо, достар, электричествода үш задание бар, үшіншісі қиын, достар. Ровно түсу керек. Неғып кетті мына, баса берді ғой. Ice Gamer басты ма? Что-то көріп қалды ойым, достар, Ice Gamer басса. Енді сәл ойнадық, сәл ойнап үлгердік. Ал бағана сразу басқан енді, сразу дейді. Все, не? А, всем. Давайте всем, все на... Мына кетіп қалды, достар. Давайте все на белый деп жазайын қойдым. Себебі ақ, ақ деп жатыр, достар, таппай жатырмыз, достар. Егер де қазір ол ақ болмаса, ақ шығып кетсе, төртеуміз қаламыз. Төртеуден менің ойымша мен болмасам, Ice Gamer болмайтын болса, уже Алан мен Лиза деп ойлаймыз енді. Нет дейді, честно, это не дейді. Ақталып жатыр, короче, ақ. Көреміз, достар, шынымен ақталып жатыр ма, немесе шынымен ол ма? Немесе ол сатқын ба екен, или ол не емес пе екен, сатқын емес пе екен. Көреміз, және предатель деп қойыпты Аян. Дедік па? Оған не қатысы бар Аланға, иә? Короче, достар, Алан ем жазды, ем ұйықтап тұрды ма, бір бәле қылды ау деймін. Не қылды өзі, ема? Бағанадан бері сонша уақыт жазбай, қазір жазып отыр ғой. Мен сатқын емеспін деп қояды ше. Көреміз, достар, енді ана электричествоны енді орындау керекпін тапсырмаларымды. Верхний дизатель деймін. Security. Айда жүгір, жүгір болсай. Достар, короче, енді голосовой банк өтіп кетті ма? Өтіп кетті ғой. Басамыз. Тік, тік, қызылға қызыл, сарыға сары, көкке көк, розыға розы, короче, тік тастаймыз. Көтереміз. Екі миссиясы орындадық. Енді достар, үшінші миссиясы Алан жүрмін, достар, менің жанымда. Что-то Алан, что-то Алан ба или Алан емес пе екен, а? Что-то менің ойымша, йо, йо, қателестім тағы да. Что-то давай. Осы жерден, осы жерден, достар. Қиын жерден екінші жерден енді істеп тастағансың ғой. Лиза мен Алан бірге кетті, достар. Қазір сол екеуінің қайсысы өледі, егер сол болуы мүмкін. Лиза өлсе, онда ол Алан, Алан өлсе, егер ол Лиза болады да, короче. Сөйтіп көреміз. Жақты екеуі шығып тұр екен, ойлай салайын. Жасыл, жасыл Алан, достар. Лиза екен, достар. Өйткені ол жерде мен кетіп қалдым, ол екеуі қалған еді, достар. Енді ол өліп, короче, Айс Геймерге жазып жатырмын, достар. Ойбай, ойбай, ойбай. Точно белма ма деп есеп кеттім. Короче, достар, белма ма деп жаздым, достар, оранжевый деп жаздым, белый деп жіберіппін. Точно оранжевый, достар, өйткені бағана айтқандай, өйткені ол Лиза мен Алан бірге жүрді. Точно оранжевый. Соны беремін енді. Ух, ух, давай, давай, беріңдерші, босай, босай, босай. Достар, короче, жазып үлгермедім. Мен жазып болам дегенше, біз сатқынды анықтап ұттық, достар. Осымен, достар, біздің видеомыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.